Адам көрмеген, адам білмеген аурудың түрлері артып барады. Сіз телиакия дейтін дерт жайында естіп едіңіз. Мұндай сырқатпен ауыратындарға күнделікті біз тұтынып жүрген тағамдарды жеуге болмайды. Жесе, оның ақыры өлімге апаруы мүмкін. Елордалық тұрғын Марфуға Елжасованың 5 жасар баласына осындай диагноз қойылған. Ол ұлына беретін арнайы тағамдарды шетелден сатып алдыруға мәжбүр. Әрине, оның шығыны көп. Сондықтан мемлекет тарапынан қолдау жасалса дейді. Мұндай ауыр сырқатқа шалдыққандарға қандай көмектер жасалатынын тілшіміз анықтады. Бүгін пісірген екеуіне полниктары, бүкіл тамағын баламның, Ержанның өзім пісірем. Үйден оны арнай ұн сатып аламыз, ұн деген ұн емес, мучной смесь мына жерде. Жаңағы мынау итальяндық смесь, килограммы 3640 теңге бүгінгі таңда. Осы ұн килограммы. Бұл мынау әргеті 2 күнге. Себебі біздер тамақты да, жаңағы печеньесінде, басқасында тамағын бәрін осы ұннан жасаймыз. Елордалық 5 жасар Ержан телиакия ауруына шалдыққан. Бұл дерт алғашында асқазан ішек жолдарының дұрыс қорытпауынан біліне бастады, дейді анасы. Балаға 5 жылда бірнеше диагноз қойылған. Дәрігерлер дерттің белгілері анық байқалмағанан болуы керек, бірі асқазанға түскен жара десе, енді бірі қатерлі ісіктің алғашқы сатысында, деп қорытынды жасапты. 15 күн больницте жаттық, бізге ешкім ештеме істей алмады, бәрі ерсі қарсылы жүгіріп, күнде консилиум, күнде жаңа совещаниелермен ештеме бітіре алмады. Содан кейін бізге айтты, бұл ауру өмір бақилығы қалатын ауру, артрофиялық гастрит деген, одан адамдар өлмейді күні жеткенше, солай өмір сүресіздер деп, сөйдеді, диетада боласыздар деп, сонымен үйге жіберді. Ержан қазір тек глютенсіз тағамдарды ғана тұтынады. Глютен дегеніміз біз күнделікті өмірде тұтынатын қарапайым дәнді дақылдарда, яғни бидай, арпа және сұлыда кездесетін ақуыз. Мұны оның ағзасы көтер алмайды, сондықтан қазір қатаң диета ұстанады. Олардың тамақтары өте қымбат, жоқ республикада, сатылмайды. Сатылса да осы Астанада бір-екі магазин болар, ету каждый магазинде бір бұрышта ғана отдел, басқа бізге баратын жер жоқ, бір бұрышқа бір полкаға барамыз да, сол жерде не бар, соған қуанып, оның бағасына да біз қарамаймыз. Главное, балама сәйкес келсе организмына, соған составына қараймыз да, құрамына қарап, соны алып мәз боламыз. Глютені жоқ жаңағы, или казеині, или составында белок жоқ, крахмалы жоқ, пшеницасы жоқ, дәрілер өте сирек. Ондай дәрілерді біз шетелге заказ беріп алдыртамыз. Телиакияға шалдыққандар бұл дерттен өмір бойы айығалмайды, тек өзін-өзі күтіп баптап, диетаның көмегімен ғана өмір сүреді. Диета демекші, олар тұтынатын тағамдар Қазақстанда әзірге шығарылмайды, тек шетелден Италия, Ресей, Польша және ақыштан импортталады. Анықтауымша, еліміздегі қазақ ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеу ғылыми зерттеу институтының мамандары бүгінде жүгері, күріш, тары және зығырдан глютенсіз ұн және кондитерлік тағамдар дайындаудың амал тәсілін ойлап тапқан. Мамандар алдағы уақытта глютен-фри таңбасына қол жеткізіп, глютенсіз өнімдерді арзан бағамен нарыққа шығармақ. Қазақстанның кез келген аймағында өсуге бейімделген глютенсіз дақылдарды таңдап алдық. Оның бірі жаңағы зығыр, зығырдан жасалған ұн және күріштен жасалған глютенсіз ұн, сонымен қатар жүгеріден, тарыдан және қарақұмықтан жасалған глютенсіз ұнды таңдап алдық. Олардың құрамында глютеннің жоқ екендігі биофарма ұсынған тест жүйесі арқылы дәлелденді. Алынған ұннан ең алдыңғы біздің зерттеулеріміздің нәтижесінде стандартты кекстарды дайындадық. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметіне сәйкес 2019 жылы 16 жасқа дейінгі мүгедек балаларға ай сайын берілетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы көлемі 41578 теңгені құрайды. Ал 16 мен 18 жас аралығындағы мүмкіндігі шектеулі балаларға мүгедектік санатына байланысты төленетін жәрдемақы көлемі. Бірінші топтағы мүгедектерге 57021 теңге, екінші топтағыларға 47220 теңге, ал үшінші топ өкілдеріне 35638 теңгені құрайды. Қорытындылай келе, телиакияға шалдыққандар мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақыға ғана күнелтіп жүрдеу қиын, себебі олар тұтынатын қарапайым тағамның бағасын өздеріңіз көрдіңіздер. Сондықтан олар қолдауды кімнен және қайдан болса да